Аймақтағы дәріханаларды дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету үшін күшейтілген шаралар қабылданғаны белгілі. Тұрақтандыру қорынан облыстың 88 дәріханасына препараттар таратылды. Павлодарда 44, Екібастұз, Шідерті, Солнечныйда 25, Ақсуда 4 және аудандарда 15 дәріхана толығымен дәрімен қамтылды. Қазіргі уақытта дәрі-дәрмекті тұрақтандыру қорындағы емдом заттары дәріханаларға жеткізілуде. Аса қажетті антибиотиктер қызу түсіретін вирусқа қарсы дәрілермен тапшылық мәселесі шешілді. Бұл туралы мониторингтік топ өкілдері айтты. Бүгінгі таңда антибиотиктердің рецепт бойынша алуға болады. Неке Сатпаев көшесі 17, 17 Глория Фарм аптекаларының жүйесін қарастырып жатырмыз. Енді ыстық қызуды басатын дәрі-дәрмектер бар екен. Жөтелге қарсы сироптар да бар екен. Неке енді істеп жатқан істің неке нәтижесі болып жатыр. Мониторингтік топ өкілдері облысымызда препараттардың жетіспеушілігі енді болмайтынын айтады. Дәрі-дәрмекті тұрақтандыру қоры дәріханадан келетін өтініштер бойынша жұмыс істейді. Республикамызда дәрілік стабилизациялық қоры құрылған. Бұл қордың негізгі жұмысы, яғни ол дәріханалардың ұсынымдары бойынша дәрілік заттармен қамтамасыз ету. Яғни әрбір дәріхана қажетті өнімдерді және қажетті көлемде өтінім жазады, сол өтінімдерге байланысты сәйкес қамтамасыз етіледі. Кейбір дәріханалардағы препараттарда белгі пайда болды. Бұл тұрғындарды сұраныс бойынша осы дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ қордан түскен дәрілердің тізімі ілініп көпшілікке ұсынылады. Айта кетейік, бұл дәріханаға препараттардың 30-дан астам атауы келген. Олардың ішінде антибиотиктер де бар. Лекарственные средства в Павлодар начали поступать. Дәрі-дәрмектер Павлодарға келе бастады. Сондықтан уайымдап түрбелең жасаудың қажеті жоқ. Дәрілер болды, болады да. Әрине, препараттарды ресеп бойынша қажетті мөлшерде жіберіп отырамыз. Өйткені тұрғындардың бәріне жеткізуіміз керек. Единственное, мы будем отпускать лимитированно. Дәріхана қызметкерлері дәрі-дәрмекпен жағдай үнемі бақылауда екенін айтты. Антибиотиктер, вирусқа қарсы дәрілер аяқталатын болса, бірден қорға өтінім жіберіледі. Мамандар дәріханада препараттардың мүлдем болмай қалуына жеткізілмейді дейді. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Нияз Смағұл, Ертіс ақпарат.